Қазақ халқының мақал-мәтелдері, пословицы и поговорки казахского народа. Білім, білім алу, знание, учение. Білімнің басы бейнет, соны зейнет. Учение трудно, да плоды учения сладки. Оқығанды айтпа, тоқығанды айт. Говори не о том, что вычитал, а о том, что осмыслил. Өмір үлкен мектеп. Жизнь – самая большая школа. Өмірдің өзі ұлы ұстаз. Жизнь – учитель мудрый. Жердің сәні егін, елдің сәні білім. Землю украшают нивы, человека знания. Өнер ағып тұрған бұлақ, ілім жанып тұрған шырақ. Искусство – живой ручей, наука – яркий светильник. Кітап – алтын қазына, книга – кладовое золото. Естімеген елде көп, мир полон неизвестного. Оқусыз білім жоқ, білімсіз күнін жоқ. Нет жизни без знания, нет знания без учения. Ғылым теңіз, білім қайық. Наука море, знание лодка на его просторе. Алтын алма, білім ал. Не гонись за золотом, гонись за знаниями. Ұстаздан шәкірт озар, прилежный ученик превзойдет учителя. Білім, білім алу, знание, учение. Жеті жұрттың тілін біл, жеті түрлі білім біл. Стремись изучить язык 7 народов и 7 разных наук. Күш білімде, білім кітапта. Сила в знании, знание в книгах. Білек бірді, білім мыңды жығады. Сильный победит одного, ученый тысячу. Шәкіртсіз ұстаз тұл. Учитель без учеников, что сирота одинокий. Оқу білім бұлағы, білім өнер шырағы. Учение, знание, родник. Знание – жизни светильник. Ұстазыңды ұлы әкендей сыйла. Учителя почитай, как отца родного. Оқу – білім азығы, білім – ырыс қазығы. Учение – основа знания, знание – основа счастья. Білім жоқ ұл, жұпары жоқ гүл. Человек без знаний, что цветы без запаха. Мың малым болғанша, бір балан ғалым болсын. Чем овец 1000 иметь, лучше одного сына ученого иметь. Наданмен дос болғанша, кітаппен дос бол. Чем с ней учим водиться, лучше с книгой подружиться. Ақыл тозбайтын тон, білім таусылмайтын көл. Ум – шуба, которая не изнашивается. Знание – озеро неисчерпаемое. Білегіне сенбе, біліміне сен. На силу не рассчитывай, на свои знания рассчитывай. Білім арзан, білу қымбат. Учение ничего не стоит, да выучиться трудно.